тас құлақ, ақба құлақ және құйма құлақ. Мұса Кәлимолла жолда 3 адамның бас сүйегін көреді. Ол бірінші бас сүйектің құлағын асасымен нұқиды. Аса таяғы лақ шекеден кіріп, сүйектің арғы басынан бір-ақ шығады. Мұса бас сүйекті тастай салады. Екінші бастың құлағына асасы мүлде кірмей қояды. Мұса оны да тастайды. Үшіншісін түрткенде, тұяғы құлақ шекеден өтіп, бас сүйектің қақ ортасына барып тұрып қалады. Әрі бері жылжымайды. Мұса сол басты ғана арулап жерлейді. Қасындағы серіктері: «Тақсыр, бұл не хикмет? Неге біреуін ғана жерледіңіз?» деп сұрады. Пайғамбар: «Біріншісі тірісінде ақба құлақ болыпты. Нақыл сөздер бір құлағынан кіріп, екіншісіне шығып кететін ақылсыз ақымақтың нағыз өзі екен. Өзіне де, өзгеге де соқыр тиын пайда келтірмеген, сосын оны алмадым. Екінші бастың иесі тас құлақ топас екен. Жөн сөз ұқпайтын қырсық болыпты. Ақылды сөзді құлағына ілмегендіктен айналасына көп зиян тигізген. Оны да тастадым. Үшінші бастың иесі құйма құлақ ақылды екен. Ол қоғамға көп пайдасын тигізген. Өсиет сөзді көңіліне тоқып, айналасына үлгі шашқан. Аллаға қылығы жаққан жан. Мен сол үшін оны құрметтеп, бас сүйегін арулап жерледім» депті.